Базар жоқ. Мынау не, гаражын өзгерткен ба или андай нелерін алып тастаған ба? Өзгерткен сияқты ғой гаражын, че то бір басқаша болып тұр. Так, ет өзгерттім деп отыр еді бұл ба. Опа, ішін өзгертіп тастапты ғой, базар жоқ. Ершаттың өзі кән мына жаққа мынандай қылып қойыпты, әдемі болып қалыпты. Мынанша мынандай гүлдер қойып қойыпты, достар. Мынау пустой горшок па? А, гүл екен ғой. Кәдімгі Ершат мынаны қараң, кухняны өзгерткен, достар. Қаяқтан анау өзі? Ершат, Ершат, Ершат не істеп жатыр? Өзінің бөлмесінде ма әлде? Походу, өзінің бөлмесінде. А, видео түсіріп отыр екен. Ей, Ершат, видео түсіріп отырсың ба? Так, опа, че там, не болды? Видео түсіріп отырсың ба? Е, пауза қойып тастадым. А, че там, е, ет қуасы өзгеріп тастапсың, бөлмеңді әдемі қылып істеп алыпсың өзіңе. Е. Базар жоқ. Удобный қылып. Базар жоқ. Маған да бөлме ремонттау керек. Скоро новогодний ремонт істеген кезде братан ана үйімді, комнатаны істеп тастаймын ғой. Не мынау болса, ет қуастағы ең главный бөлме менікі шығар мынау. Ең главный бөлме болып тұр ғой менікі. Тым Блин. идеясы жоқ баланың бөлмесі ғой анау. Мына Мына жақ неге өзіңе қоса алмайсың? Шлида болып кетеді. И көреміз ертең ремонт істеген кезде жалпы. Так. Не хабар, басқа? Мен жалпы өзім Көрінбейсің. бөлмемді Көрінбейсің, күн сондай жақсы. Гардеробты алып тастадым. Байқадым. Шкаф қоя салдым. Қай шкаф? А, мынандай ма? Е, мен не үшін келген едім? Мен ой, ұмытып қалдым ғой, бір нәрсе айтайын деп тұр едім саған. Не үшін келдің? Не үшін келіп едім, сол ұмытып қалдым Не үшін ғой. Е, келдің? ауырып, че там, көрінбейсің, ауырып қалды деп жатыр. Еш, ауырып қалдым. Нормально ма енді? Даланы өзгертіп тастағансың ба, БН-нің үйін? Енді байқадым ба? Иә. Айтпақшы, Жоқ, Бен видео- көшіп кетті ғой. Қой. Е. Қайға? Кетемін деді жылап. Өткенде Осы качок үйін житель мәшке қойдым. Мәш, е, БН-нің сонда екі үйі бар ма? Мә, БН кетсе Жоқ, біртүрлі анау екен да. Негізі Флейстің үйі еді ғой, ішіне Бен отырып алып. А, Флейстік. БН, БН кеткен біртүрлі екен да. Алқаш па, кеттік, жүріп көріп қайтайық. Отыр ма? Ә. Не, әлі кетті ма? Жоқ, ей, мына ішін мынандай қылып тастадым, кәдімгі үй қылып. Е, нормально жалпы, ертең Типа қонақтар кузница да. Көрініп тұр. Мына ішіне ремонт істемедің ба? А, бұл сол баяғы фой БН-нің не заттар сасып отыр ғой. Ой, қой, жалпы. Сол, сол енді. Новогодний Мэр қашан келді. істейміз, е, ремонтты? Так, мэр жоқ екен. Так. Ауылда жалпы Новогодний жедел білмеймін, жоқ бір сияқты. Жиналып істеу керек. Е, жительдердің бәрі мана не дейді, ана бір магазин ашылып жатыр ма, бір ішінде Житель 50% стор ма? Скидка деген. Житель Иә. стор. Иә, бәрі соған жүгірді ғой. Е, бопты, онда мен кешке таман келетін шығармын, как раз Ринатты алып. Мен қазір қалаға барып қайтайын. Машинаң жоқ сияқты ғой сенің, иә? Машина По пути келе салғанмын машина ғой. Сол Ринат айдап кетті ғой. Бопты, онда кешке келемін ғой, кетіп қалма. Давай, геликті айдап қойшы. Е, бопты, давай. Так, базар жоқ, бүйтіп қосты, әдемілеп тастапты қой. Видеомда бастайтын кез келген сияқты, достар. Бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Айшуақ. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер, достар. Че там, короче, қараңдар, ет қос қалай өзгеріп, достар. Ей, мына жерде Дылин екеуміз үйіміз екен, оны да алып тастаған ба? Бәле, менің үйімді алып тастаған ғой менің рұқсатымсыз. Бәле, достар. Короче, ладно, бүгін бізде қандай видео болады, достар, өздерің примерно түсініп тұрған шығарсыңдар. Короче, Ершат өзінің бөлмесін әдемі қылып істеп алыпты, и біз қазір сол әдемі бөлмесіне кішірейіп кетіп, өзіміз үй салып тастайтын боламыз, достар. Бұндай видео баяғыда түсірдім мен даже, достар, екі рет па, қателеспесем, үш рет па түсірдім, достар. Осы каналда да мен түсірдім негізі ондай видео, бірақ ол кезде Дейлинға емес, Ринатқа пранк істеген болатын, достар. Бұл жолы Дейлинға істеймін. Так, по идее, бір таблетканы таңдап алу керек, походу, осы. А, жоқ, анау шли кішкентай болып кетті да. Так, примерно мынаны алып алсам. Так, опа, мынау тым үлкен. Так, 16 алайын, осы идеально болып тұрады, по идее. Все, қараңдар, осындай кішірейіп кетіп, мен деген қазір кімнің, Ершаттың үйіне барып, қазір пранк істейтін боламыз, достар, новый бөлмесіне. Сендер видеоға лайктар басып, арнамызға тіркеліңдер, достар. Давайте тез тез осы каналға 200 мың, ой, 100 мың подписчик жеткізіп тастайық. Осы менің екінші каналыма бірінші, достар, дәуейік та, невидимка ашып алайық біз деген үстімізге, и сосын ішке кірген кезде уже ары қарай үйімізді салып бастаймыз, достар. Опа, тыйын көріп қоймады ма екен? Вроде көрмеген сияқты, достар. Так, қай жерге саламыз, достар? Давайте бүйтейік, рабочий стол бар ғой. Мына Күміс кнопкасын үстіне салып тастайық, достар, үйді. Как раз типа видео түсіріп отырады, артынан біз салып отырамыз. Камерадан байқаса байқады, байқамаса байқамады, достар. Давайте осы жаққа салып тастайық тогда, достар. Былай бүйтіп аламыз да, бір блоктан былай сындырамыз. Қазір вообще кішірею керек болады ғой маған. Е мое, достар, мен мынаған сыймайды екен ғой. Так, былай сразу кішірейіп ала салсам ба екен әлде? Так, е мое, жетуді айтсаңдаршы енді. Неха Тыйлинга, опа, тренировка істеп жатыр бала, базар жоқ. Так, достар, примерно осы немен, осы қарқынмен бізге деген енді сала беру керек болып тұр ғой үйде, достар. Әдемі қылып тұрып ше, терезесімен тема қылып салып қоймасам қазір. Так, сендер лайктарын басып отырыңдар. Так, примерно маған негізі қатты үлкен үй керек емес, достар. Маған деген бұл үй бәрібір, Тыйлин бұл үйді сақтап қоймайды. Ол үй деген барып не алды анау? Бұл үйді ол, достар, бәрі сындырып тастай ма, білмеймін, бір бәле қылады ол. Иә, өйткені деген бұл жерде сақтап қоймайды ол. Так, неха бүйтейін. Так, бізде мынаның ішінде есік жоқ па? Терезе істеп тастайық, достар, да. Мен осы уақытқа шейін үйлерде, по идее, терезе істемеген сияқтымын, достар. И бұл жолғысында былайынан бүйтіп кішкентай осылай төрт бұрыштық терезе қойып қоя салайын, даже мынандай қылып екеулік қылдырып. И сосын үйдің ішін кәдімгідей кең болып жатыр бұл жолы, достар. И аппақ болғаннан кейін бір әдемі көрініп тұр ма, сондай, достар, жалпы. Так, енді бізге не істеу керек? Так, неха біз тереземіз қойып қояйық, достар. Осылай тереземіз аламыз да, опа деп қойып қоямыз. Все, көрініп тұр бәрі четко. Так, енді есік, по идее, бұл жаққа есік керек емес, достар. Даже бұл жаққа қоятын есік жоқ. Кровать істеу керек бізге. Так, кроватімізді кәдімгідей қызыл ақ кроватьпен обычный қылып істей берейік. Так, Ершат пока что байқамады, достар, бізді. Пока что осылай терезеге бүйтіп қарап қойып, компьютерден не көреді екен деп, бәрін аңдып тұру керек қой бізге қазір. Сосын телевизор қойып қояйық, достар. Давайте осындай черный шерсть алайық та, давайте мына жаққа осылайынан, былайынан телевизор қойып қояйық. И былайынан бір белый шерстьпен емес, давайте оранжевый шерстьпен былайынан диван істеп тастайық, достар. Типа диван енді ол, былайша айтқанда, достар, жалпы типа диван. Осыдан келіп алып отырамын да, и телевизор қарайсың. Короче, білмеймін, говно диван, бірақ болады, достар, болады. Осы да осылай диван болса, мына жақтан бүйтіп телевизор қарап отырасың. Үйдің іші осындай. Так, не қосуға болады басқа, достар? По идее, мына диван керегі жоқ, достар, негізі. Оның орнына мына жаққа давайте кухня істейін, достар, да. Үйде кухня болады ғой, по идее. Кухня істеп қояйын оның орнына. Так, кухняда давайте қандай түспен істейміз, қандай блокпен? Давайте андай красный керамикамен істейік кухнямызды. Красный керамика жалпы әдемі түс негізі. Осылай красный керамикамен кухня, мына железный типа стиралка, анау мынау сондай тема, достар. Ершат кәне? Ершат, Ершат бір жаққа шығып кетті ау деймін, достар, да. Или шығып кеткен жоқ па еш жаққа? Так, неха былай холодильник тұрсын, и мына телевизор былай неха соза салайық, достар. Все, мынау бізде типа кішкентай кухня. Неха оранжевый полочкалар салып қояйық осылай үсті. Жалпы болады негізі. Басқа не қосуға болады басқа? Бұл үйге дым қоспайсың ғой басқа. Так, кстати, мен невидимостьта шығайын, өйткені, достар, ол мен қазір невидимостьта жүрсем, тем более байқамайды ғой Ершат мені. Невидимостьтан шығып қоя салайын осылайдан. Опа, все, қараңдар, қандай кішкентай мына үйдің ішінде. Так, Ершат, опа, кірді ғой, достар, қараңдар. Давай бүйтейік, достар, оған. Так, бізде пистолет бар ма, достар? Пистолетпен бір оқ пах еткізейік қазір. Так, курткам қашан келеді екен менің? Ой, жарайды. Естімеді ау деймін, ә? Тастайын мен деген. Ойбай, ей! Ой, Ершатқа тиіп кетті ғой пистолеттің оғы, достар. Не болды? Шошып кеттік қой. Так. Достар, давайте бүйтіп компьютерін өшіріп тастайын ба барып? Бірақ үлгермей қалған сияқтымын. Опа, компьютерін атайын осылайынан. Окей. Ершатқа тиіп кетті тағы да. Қайсы біреу ойнап Так, тұр ма? давайте бүйтейін, достар, тез тез ана компьютерін өшіріп кетейін Ершат келмей тұрған кезде. Так, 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 опа, все. Ой, далада компында. ешкім жоқ қой. И все, достар, ішке кіріп кетеміз. Так, опа, все. Е, қайсысы анау әкең? Бір далада ойнап тұр ма? Бергеш. Далада да ойлап тұр, достар, ол. Так. Біреу мына жақтарда жүр ау деймін ше. А, достар, Ал, так, так, так. жақтан шықты ол. NPC шығарып жіберейін ба, достар, мына жерге? Қазір Ершаттың NPC істейміз, достар. Неха, так, хоппа деп қоямыз. Мен маған үлкею керек па, не ол үшін? Давай, давай, тез, тез. Дерма. Ой. Даланы бір қарап қайтайыншы кәдімгі. Все, үлгермейді екен, достар. А, жоқ, үлгеремін, достар, далаға шығып кетіпті ғой. Давайте келген кезде, достар, өзінің NPC тұрсын үйдің ішінде, бөлмеде. Былайынан неха қойып қояйын. И, достар, менде мына жақта Ершатты, жеке Ершатты таңдап қойған бар еді, достар. NPC дайын қазір деген. Ершат кірген кезде түсінбей қалатын шығар, по идее. Так, 1.16 деген кән кішірек алайық қайтадан, достар, кішірек алайық. Опа, опа, достар. А, келе жатыр, достар, да, келе жатыр екен. Так, давайте мына жақтан былайынан күтіп тұрайық. Осылайынан, а, хотя былай ішке кіріп кете салайық сразу, өйткені ол тез келеді ғой. Кішірееміз да и сразу үйіміздің ішіне кіріп кетейік. И қазір, достар, ол түсінбей тұрған кезде, непонятно болып тұрған кезде артынан атып шығамыз, наверное. Кусок дерьма салсам. Мынау қайсы? Қараңдар. Е, кімсің, е? Непонятка болып қалды. Мен ба анау? Мен ба? Тоқта, анау фейк па? Е, түсіп тұрсың, е, әу, саған айтам, мынаған креатив өтіп алған ғой. Е, е, тиіспе менің наушнигіме. Кімсің сен? Ары кет, кет деймін. Е, е, сен ба атып тұрған? Не істеп жатырсың өз өзіңе атып? Ершатқа атайықшы, достар. Давай, кет, давай, мен үйіме. Ой. NPC ғой анау. Е, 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 қаяқ, бір осы жерден ше бірдеңе ұшып жатыр ма? Достар. Так. Сен шығайын ба, шықпай ақ қояйын ба? Мына екен. Так. Так, давай шығайық. Е, ей, ух, еба. Еш. Қаяқтан шықты ме? Қазір Не сен болып ба? кетті мынау? Немене? Өтірік істемеші. Нені? Сен ғой да маған бір атып тұрған NPC ғой. Жындысың ба? Мен деген Өтірік білмеймін. айтпа. Қаяқтан, төбеден түстің ба? Мен вообще қалаға кетіп бара жатқан адам едім. Не бұл? Былай кетші, кәні, не зат мынау? Білмеймін. Мен сындырып Сенің көрейінші. бөлмең, мен білемін ба? Чё за? Мә, қалаға тірліктермен кетіп барады. Мынау не, NPC қойып қойғансың ба? Превью істеп жатсың ба? Өтірік істемеші маған. Өтірік істеп жатқан Не жоқпын анау? мен. Так, қалай мінсем болады мына жаққа? Қалай мінесің ғой, қарасай. Кеш- о, қаз, не істегенсің мына жаққа? Үй, үйшік. Жоқ, көріп тұрмын үй екенін. Үйшік істедім. Че там, мә, кішкентай Е, балам, сені братиш. айырып жатырмын ғой. Кетші, мына үй ма? Сен басың жасамай ма? Иә, үй. Істейтін ісің жоқ па? Не ойнап Жоқ. жүрсің? Иә, бірақ ренжіме, Ершат, бірақ бір нәрсе айтайын. Ол үй фигня ғой, оны былайынан өзің дұрыстай саласың ғой, бірақ компьютеріңді ойнап құтырамын деп реально құртып алдым. Так что мен жақында ғана 900 мыңға жинатқан компьютеріңді ерте қоштастың ау жалпы. Қалаға кеттім мен. Ринат қаяқта еді? Ештеңе етпес, сен Ринатқа- Каспийіңді ала саламын да. Мен Каспиймнан? Иә. Мен Каспиім блокта ғой. Е, өтірік айтпашы. Иә. Сенің Менікі затың бар детский ғой, ғой. ана банковский счетың бар ғой, сол жақтан атсын, ала саламын мен бастық Жоқ, атыма. ала салам болғанда сен компьютер. Бастық атырмай, компьютерін бұзып беріп, онда сенікін аламын мен. Менікі говно ғой, алып Қазір кеттің. ақшасын Давай. қойып бересің. Қой, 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 Ринатқа кеттім мен жалпы. Сен Енді гелигің қайтадан мынамен істеу керек. Гелигіңді сындырып алдым. Мына не бұл? А, ой, ой. Қазір сені сындырып аламын, е. Қой, достар, қой, давай, досым. Ой, Давай. ой, емес, Дейлин. бері кел. Қой, давай, досым. Қойып таста Досым. ақшасын. Досым, давай, кейін кездесіп жатармыз. Бастық атырма. Қой, достар, сендермен болған мен, Айшуақ, достар. Қой, досым, Ершат, досым. Е, айтпақшы, компьютер фигня. Ана жақтағы үйге ән. 60-тан. Менікі ше? Кірмейсің ғой жаққа, құрып тұр. Мен рұқсатымды сұра. Мен жалпы осы ауылдың тұрғынымын ба? Рұқсатың керек етсін. Мен осы ауылдың тұрғынымын ба жалпы? Шетелсің ғой. Е, құршаш. Қой, достар, давайте, мен деген кеттім қалаға. Е, хотя қалаға бармаймын, жүр үйге, тамақ заказ берейік. Қой, достар. Тамақ заказ жібере. Видеоны аяқтайтын шығармын мен, достар. Ремонтер заказ бер. Көреміз. Сендер болған мен, Айшуақ, мен қасында болған Дейлин. Достар, видеоны лайктарын басып, арнамызға тіркеліп кетіңдер. Давайте тез 100 мыңға Не жеткізейік. қызық болды ал, келіп бөлмеме келіп, бір кішкентай үй салып Просто қойды. ішім пысып кетті просто. Ей, еріккен ремонт жасаса. Иә, ремонт істеймін, достар, келесіде. Қой, короче, сау болыңдар.